Қарағандыда қазақ тілін тегін оқытатын курстар жұмыс істей бастады. Мамандар мемлекеттік тілге өзге ұлт өкілдерінің қызығушылығы арта бастағанын айтады. Әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлының репортажы. Оксана Левченко құтты мекен Қарағандының тумасы. Балалар спорт интернатында шорт-тректен сабақ береді. Негізі қазақ тілін үйренемін деп жүргеніне біраз болды. Биылғы мүмкіндікті пайдаланып оқуға белсене кірісіпті. Алдағы уақытта мемлекеттік тілді жетік меңгеруге тырысамын, дейді ол. Ұлтым орыс. Мамандығым жаттықтырушы. Маған өте қызықты және пайдалы. Себебі мен Қазақстанда тұрамын. Менің отбасым екі балалар бар. Менің ұлым және қызым қазақ тілі оқыдым. Мамандар Оксанасында қазақ тілін үйренгісі келетін тұрғындар көп екенін айтады. Бірақ барлығының айтатын сылтауы уақыт жоқ. Биылғы оқу онлайн режимде өтетіндіктен көбіне тиімді болған. Әлемде болып жатқан пандемияға байланысты орталық қашықтан оқыту форматына көшкен болатын. Біз үшін ол қиын болмады. Себебі оған дейін де біз онлайн оқытуларды ұйымдастырып жүрген болатынбыз. Электронды базамыз қалыптасқан. Қазақ тілін үйренуге келгендердің ең негдесі 75 жаста. Былтыр бір маусымда оқыту курсына 100 адам ғана өтініш берсе, биыл тек 3 күнде 100 адам тіркеліпті. Ал жалпылғанда осы маусымда кемі 250 адамның білімін жетілдіру жоспары бар. Елімізде соңғы уақытта қазақша сөйлейтін этнос өкілдердің де саны артқан. Бұл түрі басқа болса да, тілегі бір отандастарымыздың қазақ халқына деген мемлекеттік тілге деген құрметі болса керек. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды, хабар 24.